Қазақстанда соңғы бір айда 104 оқушыға коронавирус шыққан. Соның бірі Павлодар облысы Алексеевка ауылының 3-ші сынып оқушысы. Анасы балада еш симптом байқалмағанын айтты. Коронавируспен дәрігерде жатыр атамыз. Одан кейін мен өзім түстім пневмониямен. Жай 15% пневмониямен өзім түстім. Одан кейін біздің үйді карантинға жауып, балаларды тексерген кезде сол бір баламнан сондай не шықты, положительный деп. Бірақ балалардың ешқайсы ауырған емес. Алексеевка мектебінде барлығы 4 баладан вирус анықталып, қазір мектеп карантинге жабылған. Директор сөзінше балалардың жағдайы жақсы. Әзірге эпидемиологиялық ахуал жақсармайынша карантиндеміз. Біз бала санына қарай штатты режимде жұмыс істеп келгенбіз. Бізде барлық шара қолға алынған еді. Санэпидемстанциядағылар келіп тексерген, барлық шара қолға алынған. Денсаулық сақтау министрі вирус жұқтырғандардың 33-і кезекші сыныпта, ал 71-і қашықтан оқитынын айтты. Ол оқушылар онлайн оқуға ауыспай, бұрынғыдай мектепте топырлап жүргенде вирус жұқтырғандар әлде қайда көп болар еді. Ал ахуалға байланысты білім министрлігінің пікірі мынадай. Қазір білім беру мекемелерінің барлығы санитарлық эпидемиологиялық талаптарға сәйкес жұмыс жасауға дайын. Ары қарай мәселенің жалғасуына байланысты бұл функция, бұл құзырет денсаулық сақтау министрлігі мен бас санитарлық дәрігерлердің шешіміне байланысты ұйымдастырылады. Вирус қаупы болса да, қашықтан оқуға қарсыларды аз емес. Алматыдағы Зердеш зияткерлік мектебінің жетекшісі оқушылар жөнді білім ала алмай отырғанын айтады. Әрине, мен келісем. Ең бірінші орында денсаулық тұру керек. Бірақ, егер сақтық шараларды толық біз сақтасақ, егер бұл жерде сондай таразып тұрмаса, яғни ауруды жұқтырудың жолдарын біз төмендетсек, әрине, барлық ата-аналар менімен келіседі деп ойлайым, әрине, білім бірінші орында тұрады. Яғни, білім алып, және жұқтырмаудың жолдарын төмендетсек, әрине ата-аналар офлайн режимді таңдайды деп ойлаймын. Қазақстанда коронавирусқа байланысты оқушылардың басым бөлігі 1-ші 40-йоктен бастап қашықтан оқи бастаған. Тек бастауыш сынып оқушыларына ғана кезекші сыныптар ұйымдастырылған. Қазір 500 000-нан астам оқушы офлайн, 2,5 миллионнан астам оқушы онлайн оқып жатыр. Мәншүк Асаутай, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.